Мазалайк. Екеуміз имени қасымда жатсын. Сіз сондай әдемісіз. Кеш барқа ақын келіп қалады. Сен байға қашан кетесің өзі? А, ол қартайып барасың көз алдымда. Қыздар мен сүйісуді үйретші, брат. Үйретші, брат. Ерніңді, короче, астыңғы. Подруга, қалайсың? Жаным. Әрбір әдемі қыздың қасында бір тұран емес подружкасы жүреді. Жасөк, сен не алып жүрсің? Мырза, Жасөк деген несі? Жансая иә. И қой, кетпейді ол менен. О, қарындас. Құрметті достар, дәл қазір сіздерге інінді көрсетемін. Каждому по факту рядом нужен человек. Мазалайк. Мазалайк, ей, мазалайк, ей. Не болды, ей, мазалапсың, ей, мазала. Мазалайк. Нұрдәулет ағай, қалайсың, амансың ба? Жақсы. Нұрдәулет. Мазалай берші. Ту кетші, қап-қара болмай. Мама, Нұрдәулет мой. Вообще. И мой деймін. Мама я. Қалайсың? Жақсы. Қай жыл боласың? Ей. Мына түрін қарашы. Тіліме салқын тиді, ағай. Ысқыршы. Ас. Ас.